Алға ауданында ауыл әкімдерінің сайлауына дайындық қызу. Алғадан барлығы 6 кандидат қатысады. Оның 2-і өзін-өзін ұсынса, 4-і саяси партиялардың шешімімен ұсынылып отыр. Аудан бойынша сайлау өтетін 2 ауылдық округте 1800-ге жуық дауыс беруші бар. Толығырақ ауданға барып қайтқан тілші жалғастырады. Алғаудандық аумақтық сайлау комиссиясының шешімімен 2021 жылдың 25 шілдесінде сайлау өтеді. Бүгінгі таңда 6 кандидаттың барлығы заңға сәйкес тіркелген. Оның ішінде Нұр Отан партиясы, Ауыл партиясы, Ақ жол партиясы бір кандидаттан ұсынып отыр. Тоқмансай және Үшқұдық ауылдық округ әкіміне 2 кандидат өзін-өзі ұсынған. Ауылдық округтердің әкіміне кандидаттарды ұсыну 26 маусымнан 9 шілдеге дейін. Яғни бүгін жергілікті уақыт 18:00-де бітеді. Кандидаттарды тіркеу мерзімі 14 шілдеде жергілікті уақыт бойынша сағат 18:00-де бітеді. 2 округ бойынша 6 кандидат ұсынылды. 14 кандидатты саяси партиялар ұсынды. 2 кандидат өзін-өзі ұсынды. Бүгінде 4 сайлау учаскесі өз жұмысын бастады. Екеуі Тоқмансай ауылында, қалған екеуі Үшқұдық ауылдық округінде орналасқан. Комиссия мүшелері дауыс берушілер үшін тиімді жағдай қалыптастырған. Мүмкіндігі шектеулі жандар үшін арнайы бұрыш әзірленді. Қазіргі таңда дауыс беретін пункте кабиналар құрып, мүмкіндіктері шектеулі азаматтарға бұрыштарды орнатты. 2 округ бойынша 3 мүмкіндігі шектеулі азамат бар. Оның біреуі есту қабілеті бойынша, біреуі көру қабілеті бойынша, ал біреуі іс-қимыл тірегі бойынша. Осы мүмкіндігі шектеулі азаматтардың екеуі дауысты үйде береді. Сайлауға 20 күн қалғанда, яғни 4 шілдеде учаскелік сайлау комиссиялары ақпем сайлаушылардың тізімін алды. Сайлаушылар елді мекеннің қыр-сырын білетін, мәселесімен жіті таныс, ауыл аймақтың жағдайынан хабары бар, әрі сол өлкенің гүлденуіне үлес қосып, өзекті сұрақтарын шешуге қол ұшын беретін үміткерді таңдауға үмітті. Бастысы науқанның әділ өтуіне тілекші. Қазір өздеріңізге белгілі, бір жақтан әкелетті бір танымайтын ауылдың мәселесін, проблемасын білмейтін біреулерді қоя салады. Ол адам не ауылды білмейді, не ауылдың жағдайын білмейді. Ал мына халық сайласа, өздері білетін, өздері танитын, жақсы білетін, сол ауыл үшін бірдеңе жасай алатын адамдарды сайлайды ғой деген үміттемін мен өзім. Өсіп келе жатқан жақсы-жақсы балалар бар, жастар бар, ауылдың өзінің ішінде тұратын кәсіпкер балалар бар. Өзінің ауылының проблемасын жақсы білетін жастар өсіп келе жатыр, мен соған қуанам. Жақсы бастама қолдау, ол президенттің 2 жарқыдан бастап әкімдері сайлау деген. Осы күні кеше біз 2 округті барып қайттық. Ақай, Сарқаудада осы қоғамдық кеңестің мүшелерімен ел аралап, сонда да көп халық ішінде осы неге бетпірсі өте жақсы қолдауға. Бұл жақсы қолдау негізінде келешекте де осы аудан әкімінде осы қолдаумен қозғалатын сайласа, онда ол халықтың несі осыған деген көзқарасы өте жақсы. Тоқмансай ауылдық округі бойынша 814 сайлаушы, Үшқұдық ауылынан 954 сайлаушы тізімге енгізілген. Шілде айының 10 жұлдызынан бастап аудан тұрғындары сайлау учаскесіне барып, тізімде бар жоқтығын анықтай алады. Гүлия Айтуғанова, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.